Бьянка, бетімді қарар, қалай болып тұр? Ай, Нурочка, сен бұрыннан сұлу едің ғой. Қазір деген вообще огонь болып тұрсың. Рахмет. Нема сол бетіңе қымбат кремдер жақпай ақ қойсаң болмай ма? Сен бетің менің костюм шалбарымнан қымбат қой, білесің ба? Білем. Руслан, мен всегда әдемі болып жүруім керек, сол үшін мен бетімнен ақшаны аямаймын. Бетімнен кеткен ақша деген сол екен ғой. Қай қарасың, жиналып бәрің. Свиданиеға. Қайтарда соғып келесіңдерші маған кешке футбол көремін. Сол үшін отырып қарайын. Просто мен білмеймін қашан қайтатынымызды. Кеш шығамыз, Руслан. Кеш дегенде 11-ден қалмаңдар, 11-де футбол басталады менде. Просто біз свиданиядан кейін еще кататься етейін дегенбіз, машинада әбден қыдырып. Ой, иә, бара беріңдерші, өзім ала қоярмын қасына түсіп. Айнұр? Ау? Осы Руслан бірдеңе бүлдіріп қойып па еді? Жоқ. Енді неге сен қызғанбай жібере салды түнде? Әй, нақ қызғанады, біледі ғой мен ешкіммен сөйлеспейтінімді, ешқайда қыдырмайтынымды. Вот, жігіттер қызғанбаса, сүймейді деген сөз. Мысалы, сен Русланды сүйесің ғой? Иә да. Ол түнде бір жаққа кетсе қызғанасың ба? Жанар өліп кетемін ғой қызғанып. Вот, сен қызғанасың, потому что сен оны сүйесің. А Руслан сен қашан қызғанды? А, Жанара. Сізге салат сіздер и маракуйшын, е? Ал сіз сұлу қыз, қандай тапсырыс бересіз? Бауырым, тек қана Жанардан тапсырыс ала бермей, біздің қатыннан да бірден алсыш. Жалғызсырап отыр қасқа. И так та менен алып отыр Руслан. Маған салат Цезарь. Сосын кола. Хорошо. Айнура, менің ойымша Русланның саған деген махаббаты өшіп жатқан сияқты. Ма, қалай сонда? Енді сені қызғанатын қаншама моменттер болды ғой. Неге қызғанбайды? Енді не істеу керек, айтшы. Таптым. Сен менің атымды өзгертіп қоясың. Нұржанар деп қойын ба? Жоға. Сен менің атымды Жәнібек деп қоясың. Сосын мен саған Жәнібек болып түнде жазам. Сосын? Сосын. Оны Руслан оқып қояды да. Сені қызғанады да. Сосын махаббат қайтадан оянып кетеді ғой. Сосын Руслан маған түнімен ұйқы бермесін. Неге? Енді сұрайды ғой менен, кім ол жазып жатқан, ей, тұр е деп. Мына кішкене мына жерін көтеріп жаз. Түф, шіркін, мынаның сұлулығы не? Шытта екен. Арт жағы әдемі екен. Осындайларды кім айтады екен? Мен қолса жатпайсың ғой шіркін. Бамперлары нашар ғой бұлардың. Бензинде де көп жетіп шығар. Руслан, сен мен ештеме жасырмайсың ғой, ә? Точно ма? Точно ма? Точно емес пе? Точно ма? Точно ма? Кетші барар. Точно? Онда, ана сен телефонындағы шы? Қай телефонындағы шы? Мынау. Электрик Жанбо деген кім? Жанна деген қыз ғой. Тегеріске. Шыменде ма? Ой, кетші электрик Жанбо деп тұрған жоқ па? Енді электрик емес па? Жанбо деген Жанбол аты. Соны білмей тұрсың ба, Жанбол Жанболат дейді ғой. Негізі документте Жанболат болады. Балдар Жанбол Жанбол дейді ғой. Саған Айка деген сияқты ғой, Айнұр Айка дейді. Темірланға Тайка дейді ғой. Ах!
Сол электрик негізі шымен де электрик болсашы, шақырайық та екен, жөнетіп алайық та, жөнететіндерді. Оның нөмірін өшіріпті ме? Неге? Қақта білемін электрик керек болып қалатын, айтпайсың ба электрик керек болып қалады деп. Онда өз сенде телефондашы, Қайрат сантехник деген бар ғой. Сонда ба шақырдың, не ванналар қазір су ақпай тұр, жөнетіп аламын. Жоқ, сен не басты кетіріп отырсың? Адам басын кетіріп, не алдысың маған? Ой, не айғайсың? Қалай не? Сен танысың болды, шақырдың? Үздеп отырсың ба? Әлі өзің қан жоқпын мен. Өзің бір андай не табу алып бір өзіңше мен неткен келіп, ұрсып қалғың келіп, үйден кетіп қалғың бір жаққа бара, бір шақырып қойды ма, жанар бір жаққа барайық деді ма, өтірік тек предлог іздеп жүрсің ғой, сен мені ұрсып, өтірік жылап шығып кетіп бір жаққа кетіп қалатын деп. Құмаш, Руслан. Не Құмаш, сөйтіп отырсың ғой. Таныстарым оны шақырайық деген ба? Құма, жоқ ондай танысым. Жазылып тұрғаннан кейін қайдан білейін? Жазылып тұрғанды жазылып тұрасың, сіз жоқ оның номері ал. Звондай ма, тауып ал өзің. Өттірет. Ажарлы сұлу күлкің жаным, бір көріп ұнап қалдың. Алматының түндері ай, ұйқымды менің сен орладың ау, дейді ау. Жан, қалай тыңдайсыңдар өз қазақ өлеңдерді? Ұнағасын тыңдаймын қазақ баласын, не? Құш, вообще тыңдаймын қазақ өлеңдерді. Бірыңғай орысша тыңдаймын. Пласкает воспоминания, любит... Ей, мынау да сол өлең ғой енді. Зато орысша ғой, понятно. Вообще сен непонятныйсың бар ғой. И сердце греется тайнами. Бір көріп ұнап қалдың. Алматинских ночей. Ты будь моим откровением. Алматының түндері ай. Ойбай, түнде келем деп отыр едің, обед болмай қаяқтан кетсің? Жай паркта болдық, әңгіме айтып. Суырып салмай өтірікші екенсің ғой сен, ей. Айтайыншы, боулингтен келдім деп, не мен сені өлтірсең бе? Мә, саусақтарым ісіп кеткен білініп тұр ма не? Жоқ, аяқ киім боулингті кеткенін білініп тұр. 24 мың туфлиін какой то боулингтің аяқ киімін ауыстырып білмейміз, кей салам. Мә, сені ағып жұрттың бәрі маған қарап күледі десем. Жарайды, ауыстырып келейін бар. Алло, Жанар. Мен дұрыстап тыңда. Қазір телефонды алып, Руслан отырған жерге апарып қоясың. Әрі қарай өзім қатырам. Дайынсың ба? Дайынмын. Қыз дайын болса, біз дайын. Давай. Русланды қызғандыру операциясы басталды. Сәттілік, Айнұр. Рахмет. Түн бір уанды жазатқан, апер жібер Руслан. 112 шығар, басқа кім жазады саған? Не 112 анекдот жіберетін болған ба не? Жанара! Ана СМС ешқандай нәтиже берген жоқ. Анау деген түк болмағандай отыра берді. Сен қайда болдың ол кезде? Жанында. Сен қызықсың. Сен көзіңше телефонды ақтармайтын шығар енді. Жанар, ол мен көзімше не то что телефон, сумкамды да ақтара береді. Короче, соткаңды жанына қалдырып, өзің кетіп қалсай. Қайда? Байға. Басқа бөлмеге де. Русланның алыс кетіп қалсаң болды, түсіндің ба? Түсіндің ба деймін? Иә дедім ғой. Давай. Мен ваннаға кеттім. Дубайға кетіп бара жатқанда айттың ғой, мен ваннаға кеттім деп. Жақсы, жолың болсын. Суреттер жіберіп тұр арасында. Келе жатқан кезде хабарлас, таксимен күтіп аламын ғой.
Ya Aynuray sağan anan 112 degen jigit qaşıq sıyaqtı qo, yazıp atırma bir dege qo tağı da. Ruslan, osı aydaşı ipotekanı qosqandana su var, svet, gaz var. 186 mışıq ketipti. Oyındama, osı jol jetet. Asqar dosım sau bolsun aytıyor. Kez kelgen vaqtta aqşa sıra qoysan, qarzğa bere qoyadı. Şimdi su Asqar bolğu. Dostlarının içine en mıhtısı oldu. Akko, ak. Aha. İş akko. Onun kazan aktığının kazında ak tüvettin özü maloşını oğuk görünedir o. Azamat. Soğan var o. Bir küşte ayel tabılsa eken. Maladets, men de rizan su Asqar'a. Ne, kim deyitsen sol aytasın deyip ona. Alo. O, Asaka. Ya sen ayıdır etkiler. Çeret, çeret. Çeğs, çeğs. Aşar zeyt konuyuz. Aşı ne oldu? Aşasın sıra otur, kaytadan Asaka. Koş. O adamlar kızıq, he? Berim, berim atın ardından kıl-kıldap, jılap sürayın darışı. Ertem oran ayelin soru oldu Asqar. Dünyayı oğunuz o? Qatın siyaqtı. Jok, onda adamlar bulat öz. Neyiz, bitip, jaksı ıp tırat tosın, reska bitip. Diye qalatın şı. E, karta yayında yesin mi, gazet oğum? E, kumashi, ne pısırdın? Balık. Вот соны астына қойын деп тұрмын газетте. Да. Мен нағы осы сен нан қоймайсың да дастархан басына? Не қыласың нанды толып кетесің? Нан сығалай жейсің тамақ. Че, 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 че. Кетті мақта. Руслан, нан берші. Ой, нан жеме. Семіріп кетесің ғой. Руслан! Болмай, кім? Руслан, нан берші деймін. Ұрайын ба? Иә. Ой, оды өлтіремін ба? Ой, кет. Жанара, қолдан келген бәрін істедік. Операция сәтсіз аяқталды. Тоқта құрбым. Ойын енді басталды. Қандай ойын, Жанар? Адам деген проблемасын шешемей отса. Русланға енді күн көрсетпейміз. Так, мені шошытпай, ашығын айт. Енді СМС-терді түн ортасында жазатын боламыз. Мен ұйықтап жатам ғой ол кезде. Сен ұйықтай бер. Ал Жәнібек ояу болады. Давай. Жанар айтқандай ұйықтайтын кезде телефонымды бар дауысына қойып жататын болдым. Жазып отыр ғой саған. Кім? Хат. Қандай кім жазып отыр? Жәнібек. Кім Жәнібек? Любовный Жәнібек, отыр сұрама. Руслан, Руслан, қойшы. Руслан, мен саған бәрі түсіндім. Руслан, Руслан. Жақсылыққа апармайды. Қазір оятып алсам шошынып қалып жүрер. Сабыр түбі сары алтын, не болса да таңды күтейін. Жанара, Русланның маған деген
сезімі точно сөнген сияқты. Дым қорықпа. Енді SMS-тер одан әрі ашық болады. О кіммен ойнап жатқан білмейді екен. Не ғой, Жанар, сен қатты етіп кіріс кетпеш, я, то мен қорқа бастадым сенен. Бітті. Арыстан оянды. Айнұр, Насим қайда менің? Ан, Аю да оянды. Давай. Алло. Алло, Ғазиз. Ана Айнұрдың шаштаразы бар ғой, Жәнібек деген. Сол Айнұрға сен шаш жіберген ғой. Қашан кездесеміз деп ойлаш. Жасты шақты еске алып барып, екеуміз дұрысынан сөйлесіп тұрайықшы сонымен. Ол дұққа тойып алған ба, қасқырдың ұясына қонған ба, бір деген ғой. Бәрі досым, мен жұмыстамын ғой, қол тимейді, білесің ғой. Ой, сен өзің барай өршеш, шаштыра шотымызды көп болса бетінен фу-фу-фу деп үшерет су шашады, болды ғой. Сосын сен кішкентай кезінде бокс қалатқан жоқсың ба? Әйтеуір менің шашымды пол бокс қалыптамаса болды деп. Жәнібек деген сен бе? Шаш алуға келдіңіз бе? Бас алуға келдім, түнің бе? Бүгінге записталық ертең келдіңіз. Ей, мен Айнұрдың күйеуімін. Құттықтаймын, мен Дастанның досымын. Сен бар ғой, Айнұрға SMS жазуыңды тоқтатпасаң, жұдырық екі көзіңе кетеді. Екі көзің дастарымен деген птичек шығады, түнің бе? Қайдағы SMS, мен ешкімге ештеңе жазған жоқпын. Ей, ана шашыңды бояп, қасыңды жұлып, миың жасамай қалған ба, бірдеңе ғой, жүрші сөйлесіп қой екеуміз. Көгерікті дегенде, көгерікті. Е, дұрыс жасадың е. Зато ол жігіт Айнұрдың күйі бар екенін білді. Сен әліңді білдің, дұрыс па? Е, кичи. Мен дұрыс жасағанымды айтып отырмын ба? Сен қазір өзіңнің әйеліңді қорғамаған кезде, ертең өмірден таяқ жейтін едің. Хорошо, что қазір барихыма кірдің таяқ жеп тұрсың. Кім? Көкі, телефоның ба да, звондап жүрші ма? Нормально, нормально, ой, ему. Вот здесь был тоже ряду. Прикол. Сиден 7500 тенге. 7500? Он его сына коробка шкафа тапты стаях шо? 6000 тенге. Он его сына тапты стаях. Тоже не надо. Ну, он же? 80 тенге. Нормально. Рахмет үлкен, ренжімеңіз шандасын осылай. Шопинг жасамасам басыма ауырады. Телефонның дауысын қаттырақ қойып, қайтадан ұйықтап жатқан түр жасадым. Ей, сенің не шаруаң бар ода? Ей, тұр не ғым ұқты алатсың? Не олды? Тұр сөй айтам, жазып атыр ғой саған, Жәнібек. Қандай Жәнібек? Дизайнде Жәнібек? Жан, Жан! Кәлі сен, басшы, жарам сен. Айда, түсіндірем! Кәлі түсіндік не арқан маған еште. Әрін түсіндірем, Руслан. Ей, мынаны қалай түсіндіресің сен, ей? Руслан, ол басқа Жәнібек болған. Басқа Жәнібек? Мені далада Жәнібектен танымайтын бір Жәнібектен таяқ жеп алдың ба сонда? Түү, Руслан, мен сен қызғандырғым келген. Ей, сен қызы екен соқ, қызғансаң ренжейсің. Қызғанбасаң анауын істеп жүрген, басқа еркектермен сөйлесің. Жоқ, Руслан. Қойшай, сөйлемесе, жамыңыздың бар ғой. Алло, досым балдар жина. Ергесіп қалдың, біреуді талдырамыз қазір бар. Қалада емеспін? Қашан келесің? Вторник, жақсы. Ана Жәнібегің бар ғой, мұрның бит қылан бар ғой сен. Алло, Жанара.
Biz deyken artık kılamız deyip tırtık kılıp aldık. Ruslan'ın Jänibekke gitip baratır. Dam, korkmaş. Jänibek karateye katıskan koy bu özünü korkay alat. Janar, ben Ruslan için korkup durmun. Sen ne buldu? Kim görüngenge nömerimde beri verme oktun ba? Aytpese Kazakstan'da takırbas erkekler köbeyip kete toktun ba? Ha, jan negizi bunun bärin oylastırıp jürgen Janar. Jänibek bolup jazgan da sol. Bar şakır Janar'da. Erkekşe sürsem soktun ba? Bu! Ya sonda ne? Mene kızgan basam jaksı görmek degen söz ba ne? Şok. Jok ende demişi. Öşe sen arlaspaşı birbirinin semyesine neye gerek sağın? Artıngdan yetpe adamdardı. A sen yerme, ağızında aşıp, gözün bakırayıp. Sen sonunda şınmen de şaşın jılgında. Jalık tırken, esik altında manekenden alıp kettin basına. Ete fütornik baldar gelsin, ayıram ya olardı. Ne ürüsün? Ayelin kızgan bağan erkek, erkek emes. Jaksı görümen kızganı er daim katar jürü görep. Sol üşün, şın süygen adamlar bir-birlerin anda-sanda bolsın kızganıp turgandarı durus. Alı. Da Sövle. Kalaysın nağışın? Sövle degen kim? I love you, baby. Ey, keçey, Ghaziz o, sen deysin be, yerselen be ötüş. Aynara, әңгіме бар, короче. Сөздің ашы керек, мен сені жақсы көрмеймін. Жүрмей ақ қойшы. Ау, не дейсің? Мен саған сөйлеп отырмын, наушник тағып алғаныңды. Мен сені жақсы көрмеймін, жүрмей ақ қояйықшы деймін. Сен уверенсің ба? Жоқ, не? Просто сен дұрыс түсінбей қалдың. Екеуміз жүрмей қалсақ, қиын болады деп отырмын да. Маған да қиын болады. Саған да қиын болады. Морально да, былай да. Не болды, көңіл күйің жоқ қой? Короче, досым мен бір қыз артымнан қалмай жүр. Қалай құтылсам болады? Ол көп қой. Айтпайсың ба, ұнамайсың. Я, мен сені жақсы көрмеймін. Екеуміз бір-бірімізден мінезімізбен келмейміз. Олай айттым, дым түсінбейді ол. Иностранец па не? Қайдағы иностранец? Қазақтың қызы просто папасы бай. Әй, үйленіп алмайсың ба? Қызықсың. Әй, Қазақстан айтады. Мал екеу болмай, бас екеу болмайды дейді. Әй, Нұр, мен саған айттым ғой, көпшіліктің көзінше мақал айтпашы деп. Бас екеу болмай, мал төртеу болмайды. Иә, солай. Айттық қой сөйтіп. Иә. Дос. Кәсіпкер сөйлесіп берем. Алло? Алло, Ғазиз, қайдасың? А, мен не? Үйде әйеліммен шай ішіп отырмын. Қайдағы әйел? Иә, мен саған айтуды ұмытып кеттім, менің әйелім бар. Олай өтірік айтып, менен құтылам деп ойлама. Кешке барам, дайындал. Қайдағы қонақтық? Мен әйелім қызғаншақ, түсінесің ба? Алло? Е? Нұрт, көңіл күйің жоқ қой. Үйленетін болдың ба не? Сол көңіл күй сендерге байланысты болып тұр. Қой кет, сенің тойын жасап беретінімізде ақша жоқ. Ипотеканың өзін әрең төлеп отыр. Мен ол қызға әйелім бар деп айттым. Ал ол қыз әйелімен кешке таныстыруға келемін дейді, білесің? Енді кешке дейін үйленіп үлгермейтін шығарсың, е? Қалай айтсам екен. Короче, былай досым. Сен маған Айнұрды бере түсірші. Мен ол қызға Айнұрды әйелім деп айтамын. Сосын ол қызын сөйтіп құтыламыз. Қой кете, ол менің қатыным емес пе? Қуасың ба? Вот деймін, сенің қатының болғаннан кейін айттым. Жоқ, басқа варианттарын қарай болмайды. Е, досым, мен ол қыздан құтылмасам не болады, білесің ба?
Kayta bit oluşup batek de. Gerek, ben kestim al. Aynur'da kalın kestiresin. Sen kestirmeysin mi? Benim elimim, senin elim mi? O, cedence kestirmeyi mi? Bilmem ki Aynur'da kestirmeyi mi? Ana, ne istesek? Salonga, sertifikat alıp kalay. Mağın ne yaparsın? Çocuğum, yükümdürtkün susun artmanı aytam sağın. Tak, Aynur ben kalay söylesem, sen öyle istirayım. Sen barışın da ayıtığa gelin. Ne oldu? İkimiz birbirimizi burundan bilemiz o ya. Sumin? İkimizin arakatınızın jaksı o ya. Ne ayıtkın gelip dur Sumin? İkimiz arakatınızı oğdan sayın jaksırtıkş. Ay ayıtsaş aşığın bursat niye? Mağan durumuzga şıkıp menin ayırım buluş. Aziz? Sen yesin durus pa? Ruslan şi? Oh, Ruslan karsı emes ko? Ruslan şi karsı emes pa? Ruslan! Ruslan ber gel beri. Bol! Ruslan, naman ayelim bol deydi koy. Ya? Dosun mu? Süpüsle dosum sizden basarın sima? Ruslan! Basın sima degenle bir kız ben jürgen. Oşum tısak petkisi gelip jür. Şimdi anam say almayıp. Әйелім бар деп айтқан бір күнше бір әйел болып ойнап бер болды. Керет көрет кетет болды. Иә? Ха, сонда келіп көріп кетіп қалады мен есінер. Выставкаң ба? Не ме? Выставка қарсымын мен. Кетіндерші барар. Ол не выставка? Айнур, салонға сертификат алып берем. Пожалуйста, бұл пришін бір күнге әйелім. Айнур, салонға сертификат. Просто бар ғой. Dostluğumuz için. Oy bey. Bana ne yapıp verirsin sen? Sağan. Ne, ardından gelsem sonra. Bir obşi, bir plotlı kaşakka girip tutsun o birazcık. Sen katın mı? No? Ya. Şıtta ekene. Bürütün katın bürüge kızdayı görünet deken olsun. Oy bey, normal salon bolsun ya. Ne, normal ne olup? Olur olur. Boyu olsun. Ne? Şaşı da olsun. Kıpışa belde. Belinde. Fitneske katsatın. Gitar ama. Gitar. Еріндер шиедей. Ана, Mortal Kombat'ta Sonya деген. Ташы. Мол бұл бұл сөйті? Sonya деген. Шиедейтін. Вишне қоды? Вишне, вишне. Сочи дейма. Қапасыл, қапасыл. Одан мінезін айтсаш, мінезін. Тұраташ, түрін жөт тауылайық барынша. Сосын Mortal Kombat. Онда осы басқа ел тауылаңдар. Ей, оны мінез жәмін. Шатақ қоны ұрсқақ қатындар ұрғы. Соғарсақ бірден кенсің баж-баж айтып жат. Сосын Айнур қазы ол келеді ғой. Сол кезде бір қабағын түйіп андай етіп, серьезный бір нәрсе айтса, ұрсып сайтындай етіп, кәдімгі сондай болып күтіп алшы. Түсіндің ба? Өзгеріп кетпе дейді саған. Қалай жүрсің дәл солай жүре бер деп тұр ғой постоянно. Суып суық болып бүйтіп саза. Ойбай ай иә. Бір бұртқанға шана қазір кейін кезде деп аузына сүңгіп кетпес жарай ма? Бишара, қыз көрмеген. Mortal Kombat'ta Sonya деген. Ана Mortal Kombat'ta Sonya'ны бар ғой, жоқ қылдыртамын мен. Иә. Шығам соларға нелерін жасайтындар. Mortal Kombat'ты түсіп отқан жоқ. Мен сен шашып бітірдім ғой. Қалай қалай сөйлейсің атаң ба? Жау аузыңды. Жау аузыңды. Жоқ. Ей, сен шашатып бітірдің ғой. Сен неді оттап тұрсың ей? Жау аузыңды. Жау. Бай, Ғазиз. Махамбеттің жырын оқып отқанды ұтсың ғой әнді. Сен ана келетін қыз бүйтіп сендіре алмайсың. Ұрсатын болсаң Руслан сияқты ұрыс кәдімгідей. Е, қатын е әлі. Е, не тамақ дайын емес па? Е, не басты кетіріп тұрсың сен? Бүйткенім ба? Е, мә? Е, Айнура, мен сен қыз бер ғой. Е, ұрсады. Бая, ойшы тап солай ұрыспаймын мен сен айтып отқандай. Ой, тап осылай ұрысасың Руслан. Кім, мен ба? Иә. Е, не сен әдісі мә деп тұрсың? Жаба аузын түсіндің ба? Жаппаймын аузын. Сөйлемеймін маған қарсы. Не қылып сөйлемеймін? Сен не деп тұрсың маған? Не деп естідің ғой не деп тұрғанын. Үйретіп тұрмын досыңды. Не? Досыңа қатынға ие болып жүрсің ба? Сен ұрысқақ қой. Жаба аузыңды. Мама. Кетші барар. Қатынға слабый екенсің дос. Досым.
үйрене алмайсын? Құласым, оның үстін сен көзің тіремес бі? Ей, Айнұрға емес. Ана келетін қыз айтам. Соған айтасың ба? Құты? Не бұл? Ана келетін қыздың шығына. Продукты ана мынау. Қой кет, бүгін мен отағасы емес болға. Қайызға берме, сен отағасы. Не жұмыңтың қаты қысып? Шампуның не қатысы бар? Порошок дейді. Айнұр, ана қыз келгеннен кейін сен жаным деймін ба? Жоқ. Жаным емес. Давай күнім дейін. Аспандағы айым дейін. Далада қайым дейін. Инстаграмда вайын дейін. Ғазиз, мен анда сөздерді шы Русланнан естейін емес бе? Кеч. Аға дей басын, күнде айтам ба саған? Мәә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 ә
Daha da kayın. Үйінде бір еркек жүр, ғазы барсын, көресін. Айнұрға жаны деп отыр. Ғази шығар? Иә, солай деймін. Кетпепті ғой. Жақсы жүр, кеткесін келерміз. Ей, сен әйелін қызғанбайсың ба не? О, ғайсы келдің ба? Кеш, картошка ашып бер. Еркек басым, мен картошка ашымайтын шығармын. Өбай, онда тұрған не бар? Руслан деген көмектеседі маған. Ор, прием, Руслан енді картошка ашып көмек түспейтін шығарсаң? Айналайын, Руслан не только картошканы тазалау, ол деген үйді жинайды, шаңы сүртеді, пол жұлып тастайды, дата бол. Біздің Руслан ба? Иә. Давай-давай, уақыт жоқ ма. Напшақ қақырас ма. Сұста. Тез деді бар, ашып берейік, уақыт жоқ. Ой, мен анан не ола берейінші сені жина. Картошка шығарады. Тез-тез, иә. Бастархан дайын, үй жинаулы, Айнар дайын. О, досым, қазана қыз келеді ғой. Сол кезде, короче, саған үйден кетіп қалу керек. Мә? Сонда мен істейін, далада жүрем бе? Енді мен ана қыз келсе не деп айтам? Мә, сен деген мықтысың да? Сен отыр үйде, қызың мен, мен қатыным мен, мен жүрейін далада. Өзіңмен өзім безім. Туу, іштем етпейді, ағам деп айта салам. Итсен күдіктен қолады ол. Ондай болса басқа ел тауып аңдар. Болды, болды, Айнар, келістік. Сонда сен қайнаға боласың оған. Қайнаға, қайнаға. Қайнаға деп айтам. Мән, елі пісір атсын. Мән, үйлену оған күштекен ол, маған айтпейсін, маған үйлену оған күрек негізі. Сол бар ғой, үйленген күштеген Русланға айтып тұршы. Қарындасым, не пісіріп әтсің? Кешке көресің? Кешке көп нәрсе көрін деп тұрға осы. Не-не, Айнарды қарындасың еген байланым, енеңнен қарзы ақшы сұр болмайсың. Сенің мен тақтай бұлма ұқтың ба? Кәне қыз келген кезде, Айнардың қасына жақындай берме, түсінің ба? Осына қызды ертерек үйіне қайтар. Осын қатыным-қатыным әйелім-әйелім дей берме, мен көзінде түсінің ба? Енді Айнарды менен қызғанбайтын шығарсың. Қалай сонда қызғанбайтын шығарсың? Әйелің құшақтасып, құшақтасып, құшыран, сағын отын сияқты. Жерси. О, көкелер, екеуіңдікі тыныштық ба? Көмектесем деген ойларың жоқ ба? Көмектестік ба? Осы ма көмектесі отқан бәрін? Айнаршы. Айнар, көмектесет дейін, не бақырайып қарайып маған? Мен сіз бір тірліктерін бітем ауысы. Сен қаман жұқ па? Бар кеп бар көмектес қатымай. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба?
Осы ма бағанадан бері күткеніміз? Е, осы. Мен группаласым Айнара. Менің әйелім Айнұр. Көрдіңіз ғой? Айнарым. Көрдіңіз ғой әйелін? Көрдіңіз бе? Ал енді, ал енді, ал енді қай-қайыңыз. Чайшық бетіңіздер. Чайшыңыз. Кей баласаң? Иә. Айнара, балаларға есік алдына шыға тұр деп айтасың ба? Шыға тұрсын. Сіз сонда Ғазиздің әйелісіз ба? Иә, менің әйелім. Ал сіз Руслан, Айнұрдың ағасысыз ба? Мен туған қайнағамын, бойдақ қайнағамын, бойдақ. Иә. Чисто сенбей отырмын. Вообще не верится, что ты женился. Сенбей отырмын дегенде, рас, үйленгенімізге бір жыл болды. Құдай қаласа бала күтіп отырмын. Ушан, құсым ай. Юнюм. Құсым, құсым. Сен өмірінің әгер кетейін ба? Кім? Күйеу бала. Жүр сыртқа сөйлесіп, таза ауа жұтып кетейік. Мен темекі шекпеймін. Құсым ай. Таза ауа деймін, Ғазиз. Сен рабочим бұл. Жүр, Ғазиз. Қонақ кетсін, да? Тамақ ішіп алыңыз, тұрмыз, аға. Все, кезең мен. Сен де өзесі. Қазір қайнағам. Ағам, қаталсың да? Кушайте. Съедобное. Рахмет. Мен саған қамтықым бар, жақында бәр бейінген қатыма. Енді сен бейатыр, оны істеймейін. Есімді әтсі болды, жәрек қайтар бейінген. Қайтпай атыр, қайтып адым, қайтып, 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 қайтпасын, не істеймейін, асып қоймын. Оны өзім айтам болды. Досым, жарты сағат, жарты сағат, шыташ. Не ол саған, ерден мен үйленгенің, мен әйелім білшім саған. Точно, ма? Точно. Смотри, Ғазиз, сен де кешір. Өте шәсілеуі. Жоқ, оқа жоқ. Кетіп атсын ба не? Тамақ ішіп көтпедің бе, шай ішіп кішкен. Жолыңыз тамай. Жолыңыз. Руслан, сізбен танысқаныма қуаныштым. Сіздің басыңыз бос дейді ғой. Да. Ғазиз, сізді бойдақ деген. Да. Ағам бойдақ, я, бірақ қызды өзім тауып берем. Я, аға? Да. Асқайда тұрасыз. Сізді апарып тастайын. Мен бүгін осында қонам. Ал ертең ше? Ертең жұмыс. Жұмыстан кейін ше? Кеш шығам. Ал мен сізді күтемін. Да. Так, бол жетеді. Не, мен ағама ғырындайын дедің ба енді? Ағама да, күйеуіме де жолаушы болма. Шығы үйден бол. Все, бітті концерт. Кешіріңіздер. Сау болыңыздыр. Сау болыңыз. Үй осы, кеп тұрыңыз. Кешінің қызы, саламатсыз ба. Айнұр қалайсың? Руслан шақырмыш? Руслан ағам үйде жоқ. Ағасын есім, күйеуің емес пе? Так, стоп! Күйеуің ес? Ғазиз ше? Ей! Тартқуым мұнсам айтқан жоқтың да, ей! Қатымын құшақтамай айтқан жоқтың да, ағасында! Айнұр! Сен сонда Русланына елесің ба? Иә. Ғазиз ше? Оның да елімін. Менің да елім. Ғазиз, сен сонда мені алдайын дедің ғой, ә? Енді менен жақсы күтпе. Понял, да? Мен шығар солайын. Мен қатыма жақындама. Понял, да? Сенден ақырындайсың, өлтірем. Понял, да? Осының бәріне өзіңдің әлісің түсіндің бе? Ржың-ржың етіп әрбіруге жырпылдап дей. Айттым мен саған? Айтқан жоқым ба, айтшы айттым о? Қойшы болды, Руслан қайдағын айтпай. Дым істемейді ол қызы саған. Есің қорқасың? Қалай қорқпайсың, телаттарын көрдің бе? Еші джиппен жүр. Джиптардың арты үлкен бір жақсы багажын. Спокойын сиясың. Аяғың сол жотасын шаршамайсың ғой деп айтқан. Руслан қайдағын жоқ айтасың сен осы бар ғой. Не? Не? Бұда тек үш вариант бар. Біріншісі саған ұрмайды, соқпайды сені. Тарақандарын жібереді, сені бәшпейінен басып жеп-жеп келеді де, мойныңа дейін жейді де, жемей қалып, басын топ етіп жерге түсіп қалады да, домалып кетіп қалады. Екіншісі,
Сені жаңа екі охранеге багажыңына салып алады да, алысқа аппарат та, ұмытып кетеді болды. Үшіншісі үйленесің. Сол қызды аласың. Руслан, қойшы болды. Не? Уайымдама ағайсыз, вообще ойламаш. Вообще миыңнан алып таста. Все, бітті. Расслабься, білесің ба? Бәрі мида. Мидан шығарып тастасаң, ол қыз да кетеді сенен. О баста, о баста. Мен сияқты ертерек үйлену болу керек қой саған. Дым проблема болмайды. Дұрыс айтасың енді, бірақ бәрі де уайымдама. Мида тыныш. Бірісіңдер. Досым, олай бұлай болып кетіп жатсаң, анау мынау тыққан тыққан тегендерің болса маған беріп қой, үйдегілерге апарып беремін оларды. Құмаши. Қалайсыңдар? У меня хорошие новости. Мәссаған. Сөйленші. Ойда. Я осы жаңа дерзкий қызбен таныстым. Есть у вас готовый сөйленші? Я вам покажу сейчас. Көрсетейін бе? Көрсет. Так, пицца той. Или нама болса? Точно осы қыз ба? Иә, осы қыз. Дерзкий қызмын. Әпәдемі, сүйкімді. Үшін күшті келесіздер ғой. Рахмет. Қарашы кем. Базардың рахмет. Сен кеш жыласы қылам. Жапшы аузыңды. Болды, ұмыт ана қызға. Сим картыңды ауыстыр, ауылға басасың. Жай ма, брат? Неше? Жай ма, брат? Сен үйлендіретін де жағдай да жоқ. Қазір ақша да жоқ болды, миды ауыртты. Жоқ, мен сені ақша сұрап тұрған жоқпын, брат. Жоқ, дос бол. Сен арасыз жас қандай екенін білесің ба? Қаншада екенін білесің ба? Білемін, жаңа нормаль жақсы ғой, нормаль жас қой. Ей. Құмаши, ол саған апа болады. Қалай апа болады? Түрі жас қой. Түрі жас қой, сен түрі жас деп ала бересің ба? Кореядағы 60-тағы қатындарды ала онда деген. Енді удостоверениеге қарай алмайсың ғой. Сен алды болсың ол. Ей, ұрма қатты, не ұрасың оны? Ей, мен жақсы көремін мынаны бар ғой, брат. Сивана телефон тартып алу керек. Жаңа көрдің ғой, сен қайдағы жақсы көремін деп айтып отырсың. Жаңа көргенде енді жаңа бір көргенде ғашық болатын кездер болады ғой, брат. Сен кино айтпашы маған бар ғой. Өмір сүріп отырғанмыз. Айтшыш, брат, жақсы көремін ғой, айтшыш. Қатыне, адамдар деген бәрі бомж болып кеткен бе? Нормальный тамақ жемейтін болған ғой, прикинь. Мұнда дені дұрыс тамақ жоқ. Мә, сосиска. Дәмді болды бүгін. Баяғыда деймін бе, көршілер анам пісіріп жатыр. Бүгін котлет жейміз деп сөйтетін едік. Қазір адамдар мен тастайды. Соны жейтін болып қалдық қой. Сен ғой соның бәріне кінәлі. Маған ал дейсің сен. Ипотека уақытылы төлегенде мұнда жүрмейтін едік осылай. Таза қуыпсың ғой сенің атың бар ғой. Тоқал аламау деймін. Екі каска бір анекдот сындырып аламын. Ой, кім қарайды саған? Әй, кет бер. Ойбай, бісміл, бісміл. Қалай сіз әкен мүсірбетіңізді? Әй, жаңабай, балаларымыздың аузынан жырып болсын, ипотекамыз төлейік. Жүр, не қып тұрсың? Құдай сақтасын. Үйге кеп тұрдыңыздар! Тамақ жеп қоям ғой! Үйге қоймайсың, ұят болды ол көршілер. Қойшы, өзі салақ қой, не? Сәләктің ол қатындар ғой. Мұндай түс көруім әбден мүмкін. Себебі ипотекамыз просрочкада, жұмыс жоқ, кредит көп, кез келген қазақтың проблемасы. Үйде қант бітіп қапты. Бәсе апашым. Сүт те жоқ, магазинге бару керек Руслан. Бүгін түс көрдің бе? Түсімізді үйден қуып жіберіп жатыр екен бізді. Қой. Просрочкам төлеп те керек, әйтпесе далада қаламыз бар ғой. Иә. Онда маған общагин шаруасын реттей бер десейші да қазірден бастап. Алма, банк қой ерді алма. Қой, банкте менің нөмерім жоқ шығар енді. Банкте Қазақстан 99% адам бәрінің нөмірі бар. Қой, еді? Өбіре кеп тұрасыз. Ашпа, банк қой, білесіңдер ғой, отырш. Жетерем, ма банк емес, маған звонда отырам. Мен сабақтан іздеп жатыр. Иә, маған да Оралдағы мамам звонда жатыр. Жарайды, телефондарыңды алыңдар, бірақ есікті ашпа, ұқтың ба? Неге? Бір сағат болды ғой қағып тұрғанына. Явно деген жұмыс басқа шаруасы жоқ адам банктен екеуін көрініп тұр ғой, сол құрысын деп. Енді не біз қамалып отырамыз бұл үйде? Соны айтамын, ертең сабаққа барып, сендер далада қалып жатсаңдар, мен сіздерге сабақтарыммен көмектесіп, бәріміз... Сен өзің не айтып жатқаныңды түсініп жатсың ба жалпы? Ойланшыңшы. Ой, қал жаным аға. Қалайсыңдар? Ой, қартайып кететін болды ғой, есіктің орнында тұра бер.
Алай, Руслан. Ат бергім кер ма? Ат бергім керші. Мен гаражда тұрмын, мен ат бергім. Ой, көрші. Бір сағат болды ғой, есік қағып тұрғаныңа. Жеті рет барып келетін уақыт болды ғой гаражыңа. Еріңіп тұрмын. Сен айтпақшы, банктен звондап жатыр. Просрочканы төлесін дей ме бір деңгейді. Сізге де шықты ма не? Қанішіп жатыр ғой. Ертең әжең түсін көргенгізді көресің әлі банктің қолымнан не келмейтінін. Болмай тұр ғой, көрші. Болмай тұр ғой, білесің ғой, менде боза беремін ғой, сразу төлеп тастаймын. Ой, енді көрші, көрші, мен де бір банкті істемеймін ғой. Түсініппін ол жағын. Сен одан да былай жаса. Ана трудоустройствадан барып справка ал. Оны алып банкке апарып бер. Ертең төлеміңді уақытша тоқтатады. Ой, білемін ғой. Сен де риза, ана банк те риза, мен де риза. Жоқ, көрші, болмайды ғой, бәрі білемін ғой, барғаннан кейін бірталасып созады оны, ондай уақыт кетеді, одан да ақша болған кезде төлей саламын, болды. Шай ішіп қойдыңдар ма? Ой, телевизор нағып тыныш отырсыңдар, бірдеңе қойсын телевизор ма? Айнұр, екеуміз кино қарамағанымызға біраз болып қалыпты ғой. Айтпашы, өйстіп қарап тұрайықшы иә кино. А, басталды. Мәнұр, үйлер не деген күшті? Қара күйеуі молодец, әйеліне подарки беріп жатыр. О, кухняны өлтіріптенді. Қарашы, қандай күшті көйлек, жан. Аузыңды алып берші. Неге өшірдің? Білемеймін мына киноны, көргем алдында. Ары қарай Дубайға апарады ана әйелін, ана мына, в общем, апатқа болып па бірдеңе ғой. Қызық емес кино. Көрмесең ғой. Мәміде, осылай тұрғын келеді. Жан, мені түк төшірдің ғой, ә? Әді, өшірдіққа мен көрдім ғой. Бастышы. Өшірдіққа, өшірдіққа кетіп баратқан кезде. Өшіресті кілттеп шықтық ғой, ә? Ашық беттік, ашық беттік, аңырайтып ашық беттік әдейі. Ұрлар жүрген бұлар үйде, телевизорыңды, түркінінен келген заттарын ұрлап жатқан бұлар, бар қарап келші. Не болды жан енді, уайымдап айтып жатырмын ғой. Уайымдап айтып жатырмын. Бір жаққа шықсаң, бұл ананы бүйттік пе, мынаны сөйттік пе? Ананы бүйттік пе, өзің уайымданып қаласың, кілтегің келді. Үйді кілттейсің де, өзің кілтедің бе деп уайымдап қаласың. Жоқ, айналаңа қарашы, адамдар сөйтіп ұрысып жатыр ма біреу? Тып тыныш, өздерімен өздері әңгімесін соғып кетіп бара жатыр. Ананы бүйттік пе, мынаны сөйттік пе деп сұрап жатқан ешкімді көрмейсің ба? Иә, иә, болды жан. Бәрі де бар, біз ішім бір түрлі болып тұр. Бәрі көріп білейікші. Жүр, жүр. Өтеуің өшпей, өртеніп, газ бүфте жарлайын деп тұрған бұл қазір. Өтікті өшірдім бә, өшірдім жоқпын. Өтікті өшірдім бә, өзі? Өшірдім, өшірдім. Не бұл? Әкәмейді, газ өшірдім бә? Өшірдім. Есік жаптым бә? Жаптым. Қойшы болды, басты қатырмыз. Ойбай ау енді, сұрағаным ба жазығым, құдай ау енді. Қойшы. Не жарайды енді, қойсаң ба? Руслан, Руслан, Русик, Руслан дейм. Тұршы ана бөлмеде біреу жүрген сияқты. Руслан, тұршы ана жақта біреулер жүрген сияқты. Жоқ, кім болсын, дос бол олар. Мә, Руслан, дос бол емес сол, барып қарашы тұр. Сенде бар ғой, болмайтын нәрселерден бар ғой, қорқ. Айттым ғой саған, ешкім жоқ деп. Қалай ешкім жоқ, Руслан. Сен ана жерге бардың да тұрып-тұрып қайтып келдің ғой. Е, жатшы. Руслан, тұршы үйде біреу жүрген сияқты. Үйде екімізден басқа ешкім жоқ демалып болды. Руслан, тұршы, мен дауыстарын естіп жатырмын.
Алып кет бер деме деп атыр. Тұршы енді. О-о-о! Қазақстан Республикасының заңына сәйкес, үй енді банктың құзырында. Үйді босатыңыздар. Ешкім босатпа дейді, шығындар бар. Үй біздікі болды, шығындар деді сендерге. Назым ба бұдың? Ә, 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 ә,
Я негизи мен, бирок менен кийин тагы бир экиси коюп кеткен болатын. Мүмкүн келмей калат, мен сизден кийин боло берейин, э? Эмне беле, Казакстанда эч ким жумуш жасамайм, а? Баары мыякта турбу. Саламатсызбы. Тете? Саламатсызбы? Али узак болом, а? Тете эмес. Тете деп атат, тете. Справка алуу оңой болмот. Озун бүтпөйтүн кезек. Озун бүтпөйтүн кужаттардын тизимин жыйнау. Бирок кез келген кыйындыктын артынан кубаныч бар деген. Мине менин кубанышым. Тым болмаганда тынч уйктоома себепчи болгон кужат. Кетти. Кетти. Кел. Тардай болуп кересиң, таудай болуп чыгасың деген сөз. Ой, рахмет. Мына енді бұл қағазды жоғалтып, я жыртып алсақ, мына бүткіл жинаған документтерді қайтадан басынан бастап жинау керек болады ма? Егер бұл қағаздарды жыртып, не болмаса жоғалтып алсаңыз, бүткіл жаңағы документтеріңіз жинауға тура келеді. А, онда егер жоғалтып, жыртып алсақ, онда барлық документтерді қайтадан жинайтын болып тұрып қой, да? Есігін бе? Мынаны жоғалтып, я жыртып алма. Документтердің бәрін қайтадан жинап жүреміз. Сонда шынымен жоғалтып, я жыртып алсақ, документтердің бәрін басынан жинаймыз ба? Мен ал деп тұрмын енді. Пәтер кезде просто маманың үйінде ұмытып кетіп сөйтіп алсақ жоғалтпай. Онда қайтып тұрмасын, не сұрап отырсың? Жаң енді уайымдамашы олай. Іштен бітпейді, осы айда шыдап шықсақ, келесі айда басқа жұмыс табармыз. Табасың, табасың өзің. Уайымдамағанда енді справка бере береміз ғой, енді ай сайын. Алло. В общем, егер жұмыссыздыққа тіркелсең, олар өздері саған жұмыс тауып береді екен. Керемет емес пе? Қандай жұмыстар бар? Осыдан кейін Қазақстанды қалай жақсы көрмейсің? Саламатсыз ба, Қазақстан халал сосискалары. Алыспаңыз. Саламатсыз ба? Қазақстан халал сосискалары. Мынау сізге. Е. Жарайды, кейін хабарласамыз. Не, болдың ба не? Болды. Жоқ, сен болған жоқсың әлі. Осы жерде нелі мүшекті алып, әне КамАЗды көріптесің ба? Соған тиме. Ей, қайда кеттің? Мынауыңыз. Ей! Саламатсыз. Офицер. Жақсы, рахмет. Бар ма? Ақшасы, ақшасы. Қайда ақша? Бартыр емес пе? Бартыр дейсің бе? Бартыр. О, не? Е, құшы. Чыда нормальны ма? Күшті. Аштып атқан жоқ па? Қайта бетін демалып атыр ке, кайф ал. Анда бүйтіп қышты, не жоқ қой, аңды? Жоқ, әдемі, әдемі. А, болдың да. Просто на кремнің сұрау көтіп кетті ма деп тексеріп алайын деген ғой. Жақсы болды ғой, өтпепті. Рахмет. Е, тоқта. Е, сонда сен маған. Е, мен сенің Русланға айтам. Не көлік мұнау? Шаш шама деген. Қайсы? Қате ғой мына көйлегің деген. Алайын деп отырсың мынаны. Вкусың не болған сенің? Шаш ана қып қыса ғой сосын. Асты кесіп тұрмын мына жерден. Астардың өзін осыны киіп жүр. Күшті болып тұрады. Шафу. Бұл менікі. Не? Жанара, әдемі көйлек. Иә, жақсы, шүкір. Өздеріңіз қалайсыздар? Руслан жұмысқа тұрғалы жатыр, иә? Аха. Ой, әумин, рахмет. Әумин айтқаныңыз келсін. Айнұр, мен қайда қойым? Аха, айтам Русланға, обязательно айтам, аха. Все, давайте.
Kim o? Banktan. Ruslan kreditin tölesin de biz vanda atır. Kim dost bolasınlar o? Kim külüp, arjan-arjan et. Ya da künne bir kere zvandasa dost bolamız o. Çö tam kalay kolektorluk jumıs? Çıkıp kettim. Şümen aytıp tursun ba? Ya da endi namayt ne isteyim endi? Ruslan, olay bolmaydı koy. Sen же bir aptada 5-nji jumıstan çıkıp atsın, bilesin ba? Jo, endi namasa ölem be. Ruslan, biz kaz jumıs tandaytın situasiyada emespiz. Kızıksın вообще. Ruslan, dur, sen jügürem degensin, saat 6 boldu. Tur, Ruslan, tur. Spor, densaulık kepili, tur. Jügürem degensin, tur, tan attı, tan saat 6 boldu. Уже солнце проснулось. Вставай, пора вставать, Руслан, вставай. Вставай, проснись, бой, проснись, бой. Тур, бар, бар, jügür, jügürem degensin, бар. Jügür. Ой, молодец, вставай. Ruslan, dur. Ruslan, dur. Bol tez. Ruslan tağ attı. Ruslan, kalay eken, kıyın beken, spalindan zalga deyin jügürgen. Dur, davay, sen kezesuun bar. Ruslan, dur. Ruslan, dur. Ruslan. Ne tamak bugün? Jan, keşirşi, men sen jaktırmaydın tamak pısırıp koydum. Men sen biraz tamakını jaratpayım o negizi. Ben ne pısır, ne daçiş? Roşki. Roşki etmez. Şu, bilesin mi roşki jaratpaydım de? Şu, jürttuğun katınlarını karasan, osu bütkül, osu kiyumun jadayın jasap jüret. Sen kersinçe jüresin, aytıyor. Bolcan aşılan baş, davay ıqtayğı, ha? Iqtayğı ne istiyor? Raşke olsa raşke jek jür. Onda men tez bar tamak istek kereyin. Bar ket bar tez. Äl jasağan joqsun ba ne sen? Joq, prosto oylagam oy roşke dep aytsam sen ırsı-ırs uyıqtap kalasın dep. Pisti ma? Joq. Pisti ma? Joq ta. Pisti ma? Жоқ! Айнұрдың жұмыс таңдайтын жағдайда емеспін деген сөзі мені қатты ойландырды. Оның үстіне жұмыс таңдап жүре берсең кредитің өзімен өзі жабылмайды екен. Ал жігіттер, вайно-вайной, муабет по расписанию. Күріңдер, тамақ шып қайта айтты. Қалдық басыңе. Сүнгенім жұмыстың яты жоқ. Бірақ қанша ялсаң да, қарның ашса кез келген жұмысты жасауға дайын боласың. Ақыры істейтін жұмыс болса, одан несіне қашасың? Azan men turup jumsqa chiqpaqal qay zaman? Endi kunde osay bolup turadi. Sebep men jums deyim. Jan, bugün kvartaldan tölemesek svetti qayıp ketedi. Jas bir etemiz. Ne tamak? Bankovskiy tamak. Tak, jaksı. Qayırlı taŋ. Сәттілік саған. I love you, baby. Үйде жарықсыз отырмау үшін квартплатын төлейтін ақша керек. Коллективтің бір жақсы жері көмек керек болса, жыртығыңды жамап береді. Ал жаңа коллективіммен көмек сұрайын десем, өзім секілді жыртық болып жүрген сияқты ма? Ерұстан, неғып тұрмыз? Жұмыс жасап аға.
Ya körüp dur sen jumuş jasap jatkan. Ha? 10 000 tenge karzga bere turasız ba, kaytarıp berem. Ruslan, menin iki balam bar. Olardın işim jeme, üstüne giyetin kiyimi. Ya olarga daptır gerek, uruşka gerek, sirkul gerek, süret daptır gerek. Anam mınav deydi, elim ek kabat. Anam jim deydi, mınav jim deydi. Tamağı bar. Tağda özümün kreditim bar. Son arasında ar bir jürüp turuğum bar. Kayşak mı onun tenes? Bol bol dağa. Men kişi kırıkken o. Ya onda, tabay ananı jürüp tasta. Oşum айтқан да әкелердің әңгімесі бір екен. Русланның үйде жұмыссыз жүрген жақсы еді. Ішім пысып кетті Руслан жоқ. Маған да бір өзіме істейтін бір жеме тауып алу керек. КСК-дан келіп тұрмын. Үйде кім бар? А, үйде ешкім жоқ. Мен сіздің ақылтап кеткен. Аа, жарайды онда. Мама, папа келгесін, квартплатаны төлесін деп айт, жарай ма? Жарайды, айтам. Мен папамды ақша көп, ол строительный компанияда жұмыс жасайды. Şeyin sapsalpın. Tadiyin tadın ben ne? Bergende iş şeye aynalayın. Sen u veretin bularsan etiyor bir gün var mı? Ruslan, sana var koy u da əsir etpid. Dün vayım namaş. Bu kaysan da tadiyin tadın stop bir hoş. Ben basına gıcı verik. Yine jılan kırp et tığa uğlu. E tuktaş, tuktaş. İyi türü batır mı? Aa, sen ekensin koy. Қатты өлдіртпеш, Айнұр, пожалуйста, ішім ауырып отыр кәдімгідей. Күлме онда. Күлім? Күлме. Сен мына бірінші нандарымды жемітіп ал, мына тас болып отыр, тас. Сен жеме ақ қой оны. Жеме, Айнұр тістеп атсың ғой. Сат шеше сухарик қылып бөл бөлді. Тыш отырш. Вообще тамақ бермей қоямын. Қой, рахмет. Тамақ бергенім тамағың ұнама ма, ұнама тамақ? Не ұнамай ма, алып кел барда өзің. Жүр, жүр. Assalamualaikum bəke, qalınız qalın. Kelətsiz bəke qıray. Aha. Jeğişemde birge ma qasınızda? Qayrat? Kim qayrat? Taksist qayrat pa? Kim qayrat? O tanımadım. Basqa qayrat pa? Aa, xirurg bolup jusayt desin ha? А, студент па? Студент бала ма? Қайдан білейін, қайрат дегенде. Оқып отырып жатыр, жұмысқа келіп жатыр дейсіз ғой, аға. Нағып? Нағып келмейтін? А, жақсы, жақсы, естігіппес. Басқа бір жол келерсіздер, тағы күтіп аламыз ғой кез келген уақытта. Үй бар, құдайға шүкір. Жақсы, аға. Ол, біраз нәрсені тығып қойсың ғой, де. Шығар адамдан. Дастархан жайлап қойған. Ғазиз, досым! Үйге келсеші маған қарай. Айнұр дастархан жайлап саған қонаққа шақырайық дейді ғой сені. Мынау күнге күйіп пісіп тұр әбден. Бұл өртеніп кетті почти. Жеуге келмейді шығар. Жоқ, абарып. Қарқарылар. Жұмыс қалай болып жатыр? Ой, басеке жұмыс керемет. Бүгін осы бөлмені бітіреміз. Бірақ ертеңге бізге 10 қап семет керек. Тағы да ма не? Азанда ғана әкеп едім ғой. Сендер не фундамент құйып жатсыңдар ма? Басеке, біз енді қалтамызға құйып жатқан жоқ, стяжка құйып жатамыз ғой. Жоқ, әлдегілерді өтірек өтіріп салып кеткендер біздің әліміз ғой. Е, қойшы бәке. Бүгінге семетіңіз жетеді, бірақ кешкісін бітеді. Жарайды ма? Бүгінге жетсе,
ertең әкеп берер. Айтарларың жоқ болса мен кеттім онда. Басеке. Бір минут қалды ма сізде? А. Бір айлық түскенге дейін бір 10-15 мың теңге көлемінде ақша бере тұрасыз ба? Ой, ақша жоқ. Көріп тұрсың ғой, аналарға цемент алу керек. Еще гипс сұрап жатыр. Оның бәрі ақша ғой. Сол Руслан, ақша жоқ. Бол болды, рахмет. Түсінемін. Болды ма? Бол болды. В общем, бригадирде әке сияқты екен. Бір минут аламын деп едің, 30 секунд сөйлестік қой. Көңіл күйің жоқ қой, Руслан. Не жоқ, бәрі жақсы. Руслан, мен саған көмектесіп келді. Бізде біраз сементтер атылып қалған. Соны бір клиенттер тауып, тастасақ екі жақтап. Зато сенде де ақша, менде де ақша. Қалай? Сементтің бәрін қалтаға құйып жатырмын десеңіз, неге? Ұят қой. Жоқ, жоқ, Руслан. Руслан, олай түсінбе. Қалжыңдап жатырмын мен. Менің екі балам бар. Олардың киетін киімі, ішетін тағамы. Мен өзімнің ары-бері жүріп тұруым да соның ішінде дегендей. Руслан, қайда кеттің сен? Әрі-бері жүріп тұрып қайтам, тегін. Не қып тұрсың? Қане, қайда жасырғаныңды көрсет. Ағас не істеп атсыз? Самоса, Светқа ен деп жатырмын. Неге қиясыз? Ешкім төлемейді. Шөтшік болса айналып жатыр. Есік қақсам ешкім ашпайды. Амал жоқ, қию керек Светті. Сіз қимаңыз етіп. Неге сіздің үйіңіз бе не? Жоқ, мен үйім емес. Просто ол үйде жалғыз басты ардагер тұрады. А, ардагерлер жақсы екен. Ипотекалық үйде тұрады. Просто енді өзіңіз ойланып қараңызшы аға. Кезінде ол кісі деген мына біздер шалқып өмір сүрсін деп соғыста жүрді, иә? Соғысып байқұстар. Ал сіз болсаңыз қазір болмайтын бір Свет үшін ақшасын төлемейді деп қиып тастайын деп атсыз ба? Қараңғы түнекте қалдырып ол кісілерді. Мына ісіңіз ұят деп ойламайсыз ба, аға? Мына ардагерлерге тегін коньки бергеннен де ұят қой мынауыңыз. А, онда жарайды. Кешке дейін бірақ төлемесе амал жоқ, қиямыз. Ренжімеңіздер, сау болыңыздар. Вообще ардагерлер сыйламай кетті. Міне жігіттер, товар бар. Чеке-чеке кешке жақын братандар келе, товарды өткізіп береміз де, ақшаны шырлап тұрып санап аламыз. Чеке-чеке, ұқтыңдар ма? Руслан! Руслан! Е, Руслан, телефонды көтерші, басты кетірмей. Руслан! Руслан! Руслан, Руслан! Өй, тек өлкен адам сияқты жоқ тұрсың, телефон шырылдап адам. Қылсайшы. Алло, Руслан, қайдасың? Дубайда демалып жатырмын, не болды? Жан, айтшы, жұмыстасың ба? Енді қайда болуым керек? Бүгін деген адамдар келіп, Светті қиып кетеміз деп, әрең дегенде тоқтаттым, жалынып жатып. Кешке дейін уақыт сұрап алдым. Кешке дейін? Жақсы, бірдеңе қылармыз. Аха, сүйтші, айтпесе бүгін Элифтің қызық сериясы болады. Қайда Элиф? Элиф дейді ғой, бір жұмыстар жұмыс жасап ұрылып жатса. Давай, кешке сені күшті сюрприз күтіп тұр. Іштеме түткемейді, іштеме чақ кемейді. Әйтеуір қиратат, қиратқан дүние. Қираған дүниесі мен яғынан келеді. Бәке. Ау. Бір-екі қап цементті ешкім байқамай қалатын шығар, е? Кім байқап жатыр, айландырған оң қапты.
10 kap? Ya 10 kap. Artık emes mi? 1-2 kapta hiç kim almaydı hazır. Kim bu bərin bala şağası var, janıyası var onların. Sen dur uşağından düşün Ruslan. Menge 2 balam var. Olar kiyim keşim işim jeme. Kreditiniz var. Ha, kreditim var. Jürüp turatınız var. Jürüp turatım var ar beri. Toy tomala. Toy tomala bulay, bərin bilesin sen. Jiret kaçan? Keş gözüm kartan, vayıldırma. Алло, саламатсыздар ма? Доставка пиццы ма? Пицца заказ берейін дегем. Маргарита. Қанша? Я жарайды, бере беріңіз. Так, адрес Михавая 7/7, квартира 10. Угу, рахмет. Светті экономдаймыз деп бәле болды ғой, тамақ істемей қалды. Ruslan, sen dayınsın mı? Mäşinenin bärin dayın, kazır. Keledi mäşine 15 kapta. Esikin alına çıkarıp koyaq, esikten. Sodan gel bar. Jür, jür, ağa. Ben oylandım, ben bunda eske baralmaydı ekem. Rahmet. Baralmağın esi, tüsünmedim mi sen? Ben çalgız özüm 15 kapta kaytıp. Tüsünbeydin esi var ağa, men baralmayım, men urmes ekem. Oylandım, arım jibermeydi, boldı, urlamayım. Мен жалғыз өзім қайтып бұны енді. Хабит кетеш, Хабит екеуің ұра салды. Хабиттің басы бойдақ бала, оған ақшаның көп қажеті жоқ. Білмеймін, мен ондайға бара алмаймын аға. Сен Руслан қалай түсінбейсің мені? Менің екі балам бар. Оның ішім жемі бар, киімі. Кредитіңіз бар, анау мынау, в общем, жүр. Ары бер жүріп тұру. Той бар. Той айтқан жоқсың. Мен бара алмайды екенмін бірақ ондайға. Сенген қойым сен болсаң. Енді қайттым. Ма пицца осыншама тез келеді деп ойламаппын. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Водоканалдан келіп тұрмын. Сіздердің төленбеген қарыздарыңыз бар екен. Төлеңіздер, соны әйтпесе қиямыз. Руслан, сен ба? Ма қайда жүрсің, Руслан? Қаншама күн бойы? Мен сені күтіп жүрмін ғой, Руслан. Кешіріңіз, үйде сізден басқа ешкім жоқ па? Жоқ, мен жалғыз тұрамын ғой. Қарыздарын жиналып қалыпты, енді бірдеңе қылып төлеу керек, әйтпесе. Ақшамда жоқ, не істей ма? Справка әкеп тастасаңызшы, сіздерге жеңілдіктер бар ғой. А, жарайды иә, аға. Саламатсыз ба, сіздің заказ. А, рахмет иә. Бишара, тамақты істей алмайды екен. Жоқ, иә, мен оны түсініп тұрмын. Бірақ та менің жалғыз өзім оны қайтып кейім. Келгеніңізде не пайда? Жоқ, ол жерде 2-3 қап емес, 15 қап бар ғой. Біліп тұрмын, біліп тұрмын, оның 20 мың теңге болатынын да білемін. 2-ге бөлгенде 10 мыңнан бөлінетінін де білемін. Не дейсіз? Әрқайсыңызға 15 мың теңгеден? Қазірге ма? Бәке, мен келістім. Тасайық па? Тасып тайық. Тұра тұрыңызшы. Тасып тайық. Точно ма? Точно. Точно ма? Ойландым, точно. Келістің ба? Қайта-қайта. Давай, давай, келе беріңіз сіз мұнда. Келе беріңіз. Рахмет. Сен дұрыс жағынан түсін, Руслан. Мен ұры емеспін. Иә, білемін. Сіздің екі балаңыз бар, той томалақтарыңыз бар, кредитіңіз бар, жүріп тұратыныңыз бар, түсінемін ғой. Кел, ондай болса. Тасуға кірісейік. Әйтпесе базарда қымбат. Міне келіңіз. Оқасы жоқ. Санап алыңыз. Өй, не мынау? Сендер екен ғой цемент тұрлап жатқан. Мен анау бойда ғабиттен көріп жатпаймын ба? Жоқ, сіз жас бала екен деп. Басеке, сіз дұрыс түсінбедіңіз. Басеке, сіз дұрыс түсінбедіңіз. Түсінетін не бар? Басеке, не істейін деп жатсыз? Не болушы еді? Полицияға звондайын деп жатырмын.
ақыл ес тоқталған сендер ұрлап жатқандарыңды айтайын деп жатырмын. Басеке, бала шағадан ұят болады. Басеке. Баяғыда ұялу керек еді. Ұялмайсың ба? Жас балаларды араластырып осындайға. Басеке, басеке, звондамай қойыңыз. Не? Мен сізден түсте ақша сұрап едім ғой, маған қарызға керек болды. Өте қажет болғаннан кейін мен ағаны араластырдым осы іске. Барлығына кінәлі мен аға. Уволен. Ең не істеймін мен? Бәкеңнің бала шағасы, кредиті бар. Ал менде жай ғана кредит қой. Қалайсыз? Ардагеріңіз, бұл кішкентай бала қай ғой. Солай ма? О, құдіретті кішілесе. Көзіңіз көріп кетті ғой сіздің. Мен сіздерге бәрін түсіндірем. Тыңдаңыздаршы, негізі түсіндіре қояйыншы сізге. Қиып кетті. Жақсы аға. Рахмет, айыпқа бұрмаңыз. Келесіде қайталанбайды аға. Конечно, қайталанбайды. Жігіттерге рахмет айт. Әйтпесе, полиция ұстап кетуші еді. Рахмет аға. Руслан, саған рахмет. Руслан, бағанағы ақшаның жарыма менде қалды, жарыма мінекей. Сенің үлесіңді қалдырып қойдым, мінекей. Жоқ аға, есіне қайтар салыңыз. Солай дұрыс болады. Сүйтен айналайын. Ұят болды. Жоламаймын, құрсын, ұрлы құрсын. Ұят болды. Ағадал, еңбегімен табам. Бірақ, Руслан, сен түсін. Менің екі балам бар. Кредитім бар. Тойып қойыңыз бар. Армия жұмыс тұрсын. Онда бей дейін, 28 мүмінді қайтарып берейін да, 2 мүмін деген, 1 мүмін дегенін екі олам алып болар. Жақсы. Той ше? Той бірден кезім болар. Жақсы. Барлығы есімен айтарғаным жақсы. Аман болыңдар. Жоқ, 2 мүмінді, 1 мүмін дегенін балаларым алып болайын. Жоғын болсын. Жақсы. Жақсы. Түбі қорлық деген енді түсіндім. Біздер бір сәтті жақсартамыз деп, көп жерді бүлдіргенімізді білмей қаламыз. Өтірік айтамыз деп, басқалардың сенімін жоғалтамыз. Кеш кәмі соған сен қалып тұрмасаған? Сен қалды. Не дейді? Енді біз сөйтіз қалай тұрамыз. Жазу жақсы емес пе? Балдарымыз көп болады. Түу, жаған. Мен кәді бейтім ана кісіге. Дегенмен осы қателігімізді сабақ деп түсініп, жақсы жаққа қарай өзгерсек, барлығы жақсы болады. Сөйт жоң көтті. Сүрприз! Қалайсыңдар? Ауылда электрик қалқан жақсы болды. Мамам айтып өт, стипендияға нан алып жүр деп. Бірақ амал жоқ. Кварт болады төліп сағасың ба? Дұрыс бол! Ағасы бардың? Жағасы бар! Үнісі бардың? Стипендиясы бар! Стипендиясы бардың, кварт болады төлейтін ақшасы бар, көрдің ба? Тағы бір таң атты. Әзірше бүгінге ешқандай жоспарымыз жоқ. Бірақ ертеңге маманың туған күніне сыйлық алуымыз керек.
Konak geletin sıyaktı can. Kim gelse de diyor, Liza gelmese oldu diyor. Tamak sosun, jakın jakın hazırlısı iş. Yık gel. Detila. Mama. Kızım, kalaysın. Jaksı. Ya, kıyo bala. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Çöp, aytpay şakırtı siz gelmedi so. Kalşın büt bedekken senin. Zato amaların şakırı men geldi. Turmuşka şakırtı. Mene ki? Görünler. Mene assağın. Kutu olsun. Yelüge dolu atır gitsin. Mamaların yelüge dolu atır. Yerden berim kanada kütüm sonduktan. Kedesindir oy. Bizge o yerde ne var, teng emes qo deyip atqanım qo jaqa altmen aptalgan, kümüspen qaptalgan adamların arasında öz özimizi dürüst tutay almay. Biz altınni soñğı ret degen papan tisinen gördik qo bol basqan. Ruslan, osı yerden toqtay qarş. Jarey ma? Turıp qoymış. Aha. Mam dastırxanğa ne qoyatın boldıñız? Dastırxanğa миди, кальмары, ризотто, канапе с красной икрой. Энди билесин го сен мамаңның дастарханы кандай болатын? В общем, үйден тойып келіңдер деп тұрсың, ана түсінбей отырамыз екен. Немен не қосып жейтінін білмей. Қалжыңы бітпейді осы Русланның. Детелер, ертең сағат 6-да лимузин келіп алып кетеді. Кешікпеңіздер, дайын тұрыңдар, жарай ма? Руслан, ол ауылдың тойы емес. Saat 8'ге дейін жүріп алатын ана. Малдың бәрін жайғастырып, сосын келетін. Руслан, саған айтам, Айнұр сен тыңда, сен ғой. Мал жайлағаннан да ұзақ кенеді ғой. Менің қызым анасының ебелейінен кешікпейді деп ойлаймын. Солай ғой. Конечно. Иә, күйеу бала. Жұмыс қалай? Айнұр. Ха. Қайсысын кейін, ақпа, кішкене ақшылдау ма? Бәрібір емес пе, Руслан? Ей, қалай бәрі? Осы саған мен айтамын ғой, қайсысын кейін, бәрібір емес пе дегенде, бачып болып ренжисің ғой маған. Менде сол киетін киім де жоқ қой, қойш. Ей? Не? Не, сенің киімдерің одноразовый ма не? Күні кеше осы той қалып берген жоқ па саған нұп новый көйлек? Қай той, Руслан? Екеуміздің үйлену тойымыз, Айнұр. Кетші бар. Не кетші бар? Аппақ бір рет кидің, киіп барсам болмай ма не? Болмайды. Мә. Жатар. Киімді қойшы. Біздің мамаға подарка таған жоқпыз қой. Оған не сыйлайсың? Бәрі бар қой да. Бір нәрсе керек болып жүрген нәрсе болса екен, ладно. Екеуміз немере сыйласақ үлгермейміз де. Түу, енді бары бап. Мам, енді сыйлық біздің мойнымызда деп айтып тұрмаймыз ғой. Тоғыз айдан кейін береміз деген келіспейді ғой дейсің ғой да. Менде басқа бір идея бар. Оны не сыбырлап айтып тұрсың? Білезік деп айта салмайсың ба? Қоясың ба? В общем, сол білезік дубайский. Сосын оның бәрін ақша қайдан табамыз? Біз тамақ ішпейміз бе? Киінбейміз бе? Руслан, мамам елуге бір-ақ рет толады. Айнұр, любой адам елуге бір-ақ рет толады. Қашан көрдің, екінші рет менің елу жасыма қош келіп жатсыңдар дегенді. Кетші бар, қандай адамсың. Айнұр, өткен ақшаның ақшасың бар ғой? Бәсе, дұрыс болған екен бар ғой. Баяғыдан айтылмай жүретін, молодец, красавчик. Нені айтасың жан? Мұртымды қырайын деп жатқанымды айтамын. Егер пена жаңағы бір етуі керек болатын болса, менікін ала бер, сұрама, қысылма. Қайдағы ұрсын? Мен деген айран ішіп тұрғанмын ғой. Ішесің бе? Жоқ, рахмет. Детелер, ертең тойға өте бай, лауазымды адамдар келеді. Сондықтан өте қымбат бутиктен барып, қымбат киімдер сатып алыңдар. Сынды ғой. Тіпті маған сыйлықты сол жерден ала салсаңдар да болады. Тек өтінем. Анау елдер сияқты маған дубайский білезік әкеліп жүрмеңдерші. Жарай ма? А? Түсінікті ма? Руслан! Айнұр! Е, Айнұр! Сөйлесетін әңгіме бар, жүр. Я, қазір. Тучу. Айнұр!
Айқайлама. Айнұр, Лизен немен бір қоста отырма, изивацияда отырма. Әлде менің ақшасы жоқ деп ойлай ма? Руслан, біз ипотека төлеген жоқпыз. Продукты алған жоқпыз. Комслуга деген минусқа кетіп қалды. Бізде ақша жоқ, Руслан. Не мұйттақтай қылып отырсың сен? Сен не мамадан аламай тұрған өшігіңді менен алайын дедің ба? Білмеймін іштен. Айт, бармаймыз де. Барсақ, ортасынан кетіп қаламыз, я соңында лизикамыз қырылып қаламыз бар ғой. Сонда қабырғамен ақылдаспайсың ба? Қабырғада ми болмайды ғой, білесің ба? Үй жармысың ба? Қабырғам түсіндіресің ғой. Айтана анакондаға бармайды деп болды. Бітті осы жерде. Өзің айтпайсың ба? Мен тағы деп айтамын, енем емес пе, қуасың ба? Үй кетші жарым ба? Бір жарым. Сіз чисто случайно менің қатымды көрген жоқсыз ба? Қайсы санау, халат киіп ап, шаш алба жылба болып жүреді, онша емес қыз ба? Соны танитын сияқтысыз ғой сіз, дәл өзі. Жоқ, көрмедім. Ал сіз менің күйеуімді көрмедіңіз ба? Анау ма, бойы ұзындау келген қырмырынды красавчик бәрі өзі көрген адам ау деп қалатын жігіт па? Көрдім. Ендеше көрсеңіз. Мына костюмды соған бересіз ба? Біз тойға баратын едік. Не? Мен саған айтқан жоқпын ба тойға бармаймыз деп? Түу жан! Біз екеуміз соңғы рет қашан бардық осы той, бой, туған күн, мұған күн дегендерге? Күні кеше барып келген жоқпыз ба тойға? Қайда бардық? Қай тойға? Екеуміздің тойымыз ше. Руслан түк күлкілі емес. Осы күйеуімнің намысы үшін өзімнің мамамның туған күніне де бармаймын. Кетші бар. Мына көрсең біздің қатын шақырып жүр. Қойыңыз. Жаңа мен әйелім іздеп жүр деп едім. Көрген жоқсыз ба? Көргім де келмейді. Жарайды, жақсы. Не жарайды? Ең болмаса бір жылы-жылы сөйлеп жібітсең қайтеді? Сен микроволновкаға салсада жібітмейсің ғой шіркін. Қойшы Руслан, сен тырысқан да жоқсың ғой. Жылы-жылы сөйлесең аққу да ұясынан шығады. Ой алла, өзің соңына дейін жылан деп айтқысы келмейді ғой шіркін. Саған өмірімді айтам деп ойлаған жоқпын. Бірақ бүгін айтайын деп тұрмын. Бар кеттер кейін көлейін. Жан! Жүр, жүр, жүр. Әрі, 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 әрі. Әрі, әрі. Костюм бүлдіресін әрі. Бар кет, бар кейін. Жүрет. Сонда кейін өзіңе жарасы красавчик болып тұрсың бар ма? Әп әдемі. Барғанда қыздардың бәрі маған сынатын шығарып беремін. Жан, сен білесің ба маманың туған күнінде ше? Өзінің құрдастары ғана болады. Жоқ саған 69 жылғы қыздар ұнай бере ма? Байдың қатындары жап-жас көрінеді ғой, білмейсің ба не? Барғаннан кейін айтпақшы сен бір елі қалма менің артымнан. Ертең сен мен 69-лардың арасында шатастырып таба алмай қалмаймын, біздің Айнұр қайда? Руслан, осы саған бар ғой, сақал өсіру керек. Дерзкий, брутальный болып тұрмын ба? Жоғандақ безеулерің жабатты. Шешіп қойын ба мынаны? Бүлдіріп алармыз. Мынандай костюм кимей келіп 27 жыл болды. Еле барып мусор төге берейін бе осымен? Білмеймін, әйтеуір бүлдіріп алмаш. Айнұр, тағы да шығарып тастайтын мусорлар бар ма? Ей, Айнұр. Жан! Сен басың істей ма? Артынан кеп үндемей тұрғаның не? Не дейсің? Сен қуасың ба? Таза ауа қандай күшті жан, я? Үстіп шығып, демалып тұру керек негіз. Әйтпесе үйдің тірлігі ешқашан да бітпейді ғой. Особенно әйелдің тірлігі.
Кеже истеп, келіп, мен құшақтап, маған заряд беріп, тұршы, я? Құшақтап, дейм. Ол жан жүрегі. Анағыза қарап тұрсың ба? Кем? Сен. Қуасың ба? Өше қараған жоқ, мен аспанға қарап кеттім. Мамамның туған күні мен үшін ең үлкен мереке. Сол үшін тілек айтуға ең керемет сөздерімді дайындап қойдым. Енді ортасына келгенде жылапын айта алмай қалмасам. Ей, Айнұр, болсайшы. Бір сағат болды ғой кейінгеніңе. Ә, сол бір көйлек емес пе кешегі новый алған? Не таңдайтын бар оның? Қазір жан, кішкене. Тойға барсаң тойып бар деген, тамаққа тойып алайық, барғаннан кейін кальмардың бетіне қарап отыратын жылайын жоқ. Балам! Ақын келмейсің бе? Да? Арыслан! Ақырын ішпейсің ба? Бір костюм кигенімді көре алмай қаласыңдар ғой. Қайран, айран деген екен баяғыла біреу. Бәрін жас жұққа былшырат. Анау, кетпейді по-любому жан, қарашы. Не істеймін, ескі костюм киіп алайын ба? Барым мен базар деп. Или базардан бір новый костюм сатып аламыз. Қойшы, бармай ақты қойғыш жансын. Сен де барын кеп тұрған жоқ, әше мен көңіліме қарап тұрсың ғой. Сосын ол костюмді киіп алып барған ай, мамам отыр ана жақта. Қытайдан шығып кетті деп. Е, айтамын ғой, Джекичанның киімі деймін ғой. Джекичанның беріпті өзі личный айтамын. Қонақтар шок болып қалды ғой. Қойшын. Кейін өзім құттықтай саламын. Бармай ақ қойғыш. Сөйтейікші, тамақ ішейікші, қарын ашып кетті. Ере бара саламыз ба? Өйтпейікші, тамақ ішейікші, қарын ашып кетті. Тамақ істеймін ба? Сөйтші, қарын ашып кетті. Жарайды. Алыңдан алар. Мамаға бірден бармайтын болдық деп айтып, ренжітіп алғым келмейді. Алло, мам? Айнура, сендер қайда жүрсіңдер, а? Қонақтардың барлығы келді ғой, енді екеуің ғана келген жоқсыңдар. Тез етсеңдерші енді, қайдасыңдар? Мам, қазір келеміз біз, үйде шаруалар бітпей жатыр. Айнура, жаным-ау, қандай шаруа ол аяқ астынан? Не? Шаңғы тебеміз. Айнур, сен не айтып тұрсың, қайдағы шаңғы? Мен айттым ғой, кешікпеңдер деп, ұят болады қонақтардан. Көп сөзді қойып тезірек жетіңдер. Естіп тұрсың ба? Болыңдар. Хорошо, мам, жарайды, аха. Шаңғыс несі? Енді өзің бүйтіп көрсеткен жоқсың ба, бүйтіп? Әй, мен паласты көрсетіп тұрмын ғой, паласқа қалай. Енді айтпайсың ба, палас деп, мен қайдан білемін? Шаңғы деген. Айнура, сендер келі жатсындар ма? Сендер әлі шыққан жоқсындар ма үйден? Айнура, сендердің тос айтатын кездерің келді. Қайдасындар? Што? Мама, ренжімеші, біз бара алмайтын болдық. Руслан қалған киімді байқаусыз бүлдіріп алдым. Сосын саған достарын алдында ыңғайсыздық тудырғымыз келмейді, мам. Аха, рахмет саған, доча. Өте ризамын саған. Күйеу балаға да сәлем айт. Молодцы. И вообще, қайдан ғана сендерді шақырдым мен. Ренжіте бермеші осы қызды. Кешірім сұрай салшы бір. Қоймайды, намалаш, қайтпайды. Әй, адам сияқты екеу отырып бір тыныш сөйлесіңдер, асықпай. Әй, қайдан сығасың енді? Өлтіретін болды, нағыз, өлтіретін. Түбіне іштеп тұрғыны. Не? Серьезно, айғайлап көрмейді шығасың енді. Руслан, сен не футбол тыш отырып көресің ба? Бұл эмоция. Әй, енді тез етсеңдерші, қазір папасы келеді ғой нағыздың. Бауырым, мен шыдамым жетпейді маған. Ит қылды нағызды. Не, үйленбейді деп қоймайды. Тұрын қарашы. Не қарап тұрсыңдар, бір-бір кетіп қашы, тасташы. Ма!
Anda pakette kiyimler bulatın bolsa men olarda birden aytayın, kiymeyim. Әрине кимейсін, өткен сен оны жейсін. Ресторанға сендер келмесеңдер, ресторан сендерге келеді. Қане дастархан жайындар. Ура! Я-я-я. Я, балалар, той жақсы өтті. Бәрі болды. Қонақтардың да бәрі келді. Екеуіңнен басқалар. Шоу да болды, циркачтар да болды, жұлдыздар да болды, бірақ... Мамаларының көңіл күйі болған жоқ. Өйткені, менің ең жақын адамдарым, қызым мен күйеу балам болмады. Мен түсіндім. Сендер менің ең жақын, жақсы көретін адамдарымсыңдар. Тіпті бар ғой анау, шоумендердің өздері бар ғой анау, көңіл күйімді көтер алмады. На, негіз бар ғой? Көңілкеңіз жоқ кезде күштісіз бар ғой бір. Ұрыспайсыз, шап сөйлемейсіз. Күшті кең кәдіңіз ей бар ғой. Бол, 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 бол. Қалжыңды ғой, қалжыңды ғой. Детелар, столға бір нәрсе жетпей тұрған сияқты. Қалай ойлайсыз? Айттым саған шұрыптарын осын жасап көш деп. Байқайды мама. Доча, қайдағы шұрып? Мына столға меніңше қонақтар жетпейтін сияқты. Иә. Я? Шұрып дейді ол. Бар шақырып шұрыптарды қонаққа отырсын деген. Қонақтар ғой. Үйлемейсің бе? Қойшы енді. Қазір. Бүгін мен үшін ең бақытты күндердің бірі. Себебі Руслан мен анамның бір дастарханда отырғандарын көрмегеніме көп бопты. Мама, ау, дочь, сізге Руслан тілек айтам дейді. Руслан? Таңын. Бәрекелді? Не дейм енді? Барлықтарын тілектерге қосылам мен. Рахмет. Сенен бұрын ешкім сөйлеген жоқ қой әлі? Да? Туғаныңыз құтты болсын. Ауырмаңыз, сырқамаңыз. Бақытты болыңыз. Қазақта сөз бар ғой. Шешесін көріп, қызын ал дейді. Мен мүмкін енді сізді көріп. Айнұрды алмас педің десең. Жоқ, айтпесе Айнұр саған тимес педі. Кім біледі? Әрине, қалжын. Әрине. Біз сіз жақсы көреміз. Тағы да жарты ғасыр ғұмыр кешіңіз. Айтқаның келсін, Руслан, рахмет. Ең басы менің қызым бақытты болса, мен де бақыттым. Сондықтан Айнұрды арқашанда бақытты ет деп айтар едім. Рахмет. Рахмет көп-көп. Ең басы немерелі болайық. Немереміз болсын. Ертерек кетсеңдер, ертерек боласыңдар. Ертерек кетсеңіздер, ертерек болды. Жоқ, мама. Ау, дочы, бірдеңе дедің ба? Қалжын да бар. Нормально, нормально, мен жұнайым, мен жұнайым. Өзім бір ашқан ғой, арасында құтып кетеді. Осы Русланның қалжыңы бітпейді. Тоба, түйеден түскендей ғой. Иә, иә. Дочы. Мама. Ау, дочы. Туған күніңіз құтты болсын. Рахмет. Негізі бар ғой бұлай, ойланып қарасам, бұл өмірде сізден артық жақын адамым, сізден артық, сізден асқан байлығым жоқ екен. Маған да сол. Жанымыз. Жүз жасаңыз, мам. Рахмет, қызым. Рахмет. Всегда жанымызда осындай красавица алып жүре беріңіз. Дос бол. Солғанша гүлім көзге толы, ана деп ән санам. Жүрсең де мейлі жүзге толы, бөбектің мен саған. Мама, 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 мәңгі дос сен ғана. Рахмет, рахмет, көп-көп рахмет.
Досбол, жібер. Сен барсың тілекменде, келмейді шектенге. Қарға көркемде, нұрымды төккенде, көңілдің